Ассаламу алейкум. Қалдарыңыз қалай, қадірменділер? Асу Алмабаев туралы айтамыз ба? Әрине, қазақ баласы жексенбінің таңда UFC-де дебютін өткізді. Өткізгенде қалай? Өзін әлемге жарқ еткізіп танытты. Ақштың Нэшвиллінде өткен турнирден соң қазір MMA қауымдастығы осы бір қазақ туралы демдерін іштеріне тартып айтып жүр. Бауырымыз осы турнирді аса тәжірибелі ямайкалық Ода Осборн есімді мықтымен бақ сынасқан болатын. Қарсыласын екінші раундта қылқындырып ұтты. Тура осындай боларын мен өз болжамымды айтқан едім. Бала нағыз жанып тұрған шағында екен. Бейне бір бұрыннан бері UFC октагонында төбелесіп жүрген спортшыдай аяғын алшаңдап басып торға сенімді кірді. Сенімді төбелесті. Осборнның апшысын алғашқы секундтардан ақ қуырып прессингтің не екенін танытып берді. Бір сәтке тынған жоқ. Қысымнан қысын туындатып түбінде мойнын алып бірақ тынды. Өте жақсы кездесу. Мұнда менің тарапымнан алып қосар еш нәрсе жоқ. Кішкентай қателік болды ма? Жоқ, бұл күрішкісіз өткен сын. Шафкаттың жекпе-жектерін жүріп, мұнда бойын үйретіп алған секілді. Айтпақша, бұл кештің ең қызықты жекпе-жегі болып бекітілді. Бұл үшін Асуға 50 000 долларлық бонус та берілді. Дебютті сында әлемнің үздік лигасының бонусын қағып алу әркімнің қолынан келе бермейді. Асу психологиялық та физикалық та тұрғыдан өте жоғары дайындықпен келгені көрінді. Тағы бір айта кетер нәрсе бар. Ол қазақ жауынгерлерінің бойындағы батылдық. Жалпы біз қазақтар яңдау болып келеміз. MMA болсын басқа да спорт түрлерінде бірінші рет мұндай ірі жарыстарға спортшыларымыз қатысқанда білгендерін ортаға сала алмай шамалары жетіп тұрғандардан осалдықтан тартса жиі болып тұратын. Ал соңғы уақыттарда осында алғашқы қадамдарын басқан Азат та Асу да тамаша бассыздық көрсетті. Мен жақсы мағынасында айтып отырмын. Бұрын соңда мұндай баса көктеп кіруді біз қазақтардан көре алмаған едік. Мұның алдында тағы бір дебютант Джошуа Ванг доминантты стилде Жалға Шымағұловтың көзін жойып жіберердей шыққанда қатты қызыққанмын. Сөйтсек өзіміздің балалардан мұндай жасай алады екен. Мұнда әрине Шафкаттың да факторы бар. Өздері секілді Рахмоновтың толағай табысын көрген бұл жігіттер бойында батылдық қалыптасты. Ол жақта да төбелесуге болатынына сенді. Енді міне оны іс жүзінде көрсетіп отыр. Көз тимесін дейік. Жалпы UFC-дің жеңіл салмағында мықты ойыншылар пайда болды. Қос қазақпен бірге жаңа ғана есімін атаған Джошуа Ванг күштігі мұнда біраз шу шығаралады. Ең бастысы әлеуеттерін толығымен сарып отыру керек. Ақырын күтейік. Бұл аралықта Шафкат та тыныш жатпауда. Жақында ғана жеңіл салмақта төбелесіп Джастин Гаджиден ұтылған Дастин Порье Твиттерде жартылай орта салмаққа ауысатындығын айтып, жақсы, мен келісемін деген жазба қалдырды. Оған Шафкат жарайды деп жауап берді. Бұл жазбаға қарап Шафкат Порьені өзі осы салмаққа жекпе-жекке шақырды ма деген ой қалды. Шындығында қос спортшы арасында мұндай әңгіме болды ма, жоқ па, оны өздері ғана біле жатады. Енді профибокс жаңалықтарында қоса кетейін. Өткен демалыста Бекман Сойлыбаев бокстағы 18-ші кездесуін өткізді. Өзбекстанның астанасы Ташкентте өткен бокс кешінде ол украиналық Александр Егоровпен бокстасқан болатын. Жекпе-жек 3-ші раундта аяқталды. Қарсыластың бапкері сүлгі лақтырып өз шәкіртін арашалап алды. Шындығын айтқанда қарсылас тіптен әлсіз болатын. Соңғы 6 кездесуінде қатарынан ұтылған бокс екен. Мұндай сында Бекманға не үшін бергені түсініксіз. Ең болмаса ортан қол өзбекпен шықса да болар еді. Сойлыбаевтың сөзінше бұл рейтингтік сын. Оны өткізу керек, ал жыл соңына дейін аты шулы танымал шебермен шығамын деп отыр. Сөз соңында Жәнібекке қатысты ақпаратты да қыстыра кетейін. Британдық боксшы Феликс Кэш кезекті рет Қазақстайлды жекпе-жекке шақырды. Қазақстайл, кел, төбелесейік. Сен әлде менімен шығуға келісетін боксшы жоқ деп жүрсің. Мен сені, сенімді ұтамын деп жазды Кэш әлеуметтік желіде. Феликстің бұлай шақыртуларға жөні бар. Ол WBO бойынша қазір Геннадий Головкин, Лиам Смит және Мейірім Нұрсұлтановтан кейінгі 4-ші орында тұрған үміткер. Шақырту тастаған екен, неге келіспеске? Жәнібек басқа чемпиондарды күтіп жүре берсе уақытын жоғалтады. Сондықтан Феликс Кэшпен шығып өз мықтылығын бір дәлдеп берсе дұрыс болар меді. Кэш әлі жеңіс көрмеген боксшы, еншісінде 16 ұтыс бар. Оның 10-ын нокаутпен аяқтаған. Нағыз мықты сын емес пе? Қалай ойлайсыздар, көрермендер? Бейне материал ұнады ма? Онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңіс жорықтары молынан болсын.